Жапонияда ғалымдар ұсақ заттарды күрделі акустикалық левитация жүйесінің көмегімен қозғалта бастады. Дыбыс толқындары арқылы заттар үш өлшемді кеңістікте емін-еркін орын ауыстырған. Бұған дейін дәл осы жүйенің көмегімен заттар тек екі өлшемді кеңістікке қозғалған болатын. Ғалымдардың айтуынша, дыбыс левитациясы жердің тартылыс күшін жеңудегі жаңа әдіс. Сол себепті акустикалық левитацияға арналған құрылғыларды НАСА секілді ұйымдар кеңінен қолдануға кіріскен.